сізге жеңіс әкелген, я, танымалдық әкелген картина. Осы туралы толығырақ айтайықшы. Осы суретті мен Лондонға апарған болатын, сонда конкурста болды. Екі күн болды, бірінші күн сол презентация, гала-концерт өтті. Сосын кешке ары бізді уже марапаттады. Бұл картинада жинақы қазақ жас қыздың образы, шашты өрілген, біздің ұлттық әшекерлері, шашпау, соның бәрін мен презентацияда айтқан болатынмын. Түстері неге онда біздің қазақи колориті деп, сонда жүрелердің айтқан сөзі, сіз деген өз картиныңызды айтқанда көзіңізден бір мөлдірі жан тұрады екен, де іштей салынған екен, көрініп тұр деп, сонда өт комментарий бар. Мына картинадан мен байқап отырғаным, образ, Әсемгүл, өзіңізге ұқсайтын сияқты, мен ойымша. Иә, жаңа студиямызға кірген бойда қарап қоямыз, жаңағы бет әлпеті, иә, көзде мұрында барлығы өзіңізге келетін сияқты. Иә, көбісі айтады, мен портреттер салғанда сіздің көзіңізге ұқсайды, сізге ұқсайды деп. Сол мен өз қолыммен салғанымда сол өз образым барлатын болып тұр, сол өз картиналарымда. Көбісі айтады, иә, рахмет. Иә, бұл негізі о баста автопортрет емес, бұл сіздің қиялыңыздағы, ойыңыздағы бір қазақ қызының жинақталған образы. Солай дедіңіз ғой, иә? Өте тамаша. Картина